табиғаттың осындай кішкентай жаратылысы адамзаттың пайдалы азық жеуіне себепші. Калифорниялық қызыл құрт тегін жатқан малдың көңін жеп, биологиялық таза тыңайтқыш шығарады. Дихандар бұл тыңайтқышты топырағына сеуіп, өнімін еселеп алады. Ал өнім өз кезегінде табиғи сапасын арттырады. Калифорния қызыл шылаушындарының жергілікті шылаушындардан айырмашылығы органикалық шірінділерде мал көңдерінде 15-18 жылға дейін тіршілік етеді. Бұлар бір жерден екінші жерге көшпей, бір азықтың ішінде ғана өмір сүреді. Көбею процесі өте жылдам, жылына 50-100 есеге дейін ұрықтастайды. Суыққа шыдамды, ыстыққа төзімді жаратылыс. Қызыл шылаушындарды қоректендіру үшін шетелде жеміс-жидек шірінділері мен азық-түлік қалдықтарын пайдаланса, біздің елде әзірге малдың тегін жатқан көңі таптырмас азық. Осы көңдерді өңдеп, органикалық таза тыңайтқыш шығаруымызға болады. Бұл тыңайтқыш енді былай айтқанда, жалпы халықаралық тілде биогумус деп аталады. Биогумус бұл органикада ешқандай аналогы жоқ, бірден бір. Яғни компост бар, торф бар, немесе басқа да сапротел, немесе неше түрлі органикалық өнімдер бар, бірақ соның ішінде ең органикада ешқандай аналогы жоқ, бұл биогумус. Биогумус бұл кәдімгі осы құрттар, көң дейміз ғой, навоз, сол көңді, мысалы үшін көңнің ішінде аурулар болады, грибоктар болады, шөптер болады, жаңағы мысалы үшін көңді көп салып жіберсе қыздырып жібереді, басқа да қаншама аурулар, оның ішінде құрттар болады. Патогендер болады, жаңағы бактериялар зиянды. Бұл енді осы керемет жаратылған бұл жаратылыс сол көңді жеген кезде, бұлардың асқазанынан өткен кезде бүкіл жаңағы аурулар жояды. Мысалы үшін көңді сіз егінге көп салып жіберсеңіз, ал бұл да қанша көп салсаңыз да онда күйдіріп жібер деген нәрсе жоқ. Сол асқазандарынан өткен кезде бұлардың тек қана жаңағы аурулар жою емес, өзінен керекті жаңағы макро-микро элементтер, калий, кальций, фосфор сияқты, азот сияқты пайдалы элементтерді қоса шығарады. Мысалы үшін бұл табиғи түрде шығатын, ешқандай бұл жерде химия немесе басқа ештеңке жоқ. Биогумус жерге құнар береді. Оның құрамында өнімге қажетті барлық элементтер бар. Олар өнімнің 30%-ға өсуіне, ұзақ сақталуына, табиғи сапасына әсер етеді. Химиялық қоспалармен уланған азық салдарынан онкологиялық аурулар белең алуда, ал кейбір Еуропа мемлекеттері халқының денсаулығы үшін органикалық өнімдерге әлдеқашан ауысқан. Көршілес жатқан елдерде дамып кеткенмен бізде кенжелеп қалған кәсіп жөнінде халықты құлақтандырып, ұрпағымызды таза өніммен қамтамасыз ету керек дейді Пернебек Оразұлы. Сіз бір рет диханға берсеңіз, сіз диханды ұмытасыз, бірақ дихан сізді ұмытпайды. Себебі оның нәтижесін ол көреді. Өйткені бұл расында да тыңайтқыш, бұл бір мақтау немесе асыра бір реклама жасау емес негізі. Бірақ расында да бұл елге керек нәрсе. Бұл тағы да бұның пайдалы жақтары, мысалы үшін ауыл халқына жұмыс тауып беруге болады. Ауылда қаншама жатқан біздің, мысалы үшін мемлекетіміз қазір аграрлық мемлекет құрасында да. Бізде жер жетеді, бізде мал жетеді, малдың көңі бар. Егер біз қазір мұнай кәсіпті деп осыған жұмылдыратын болсақ, біз онда үлкен нәтижеге жетеміз. Орасында да. Себебі ауылда халыққа жұмыс болады, қаншама адамға жұмыс болады. Және еш болмаса аздан алып, өз есігіңіздің алдыңызда, әр қазақтың есігінің алдында 50 сотық жері бар, жоқ дегенде, 3-4 малы бар. Сол малдың көңін өзі өңдеп, өзінің жеріне салса, өзінің бала шағасына таза өнім береді. Ал енді кәсіпке айналсам десе де болады, оны кеңірек дамытуға. Қазір аздан бастап, есігінің алдынан бастап, өзінің бірінші бала шағасына таза өнім бастаса, онда бұл кеңірек дамитын еді. Жер көңді ат жемді жақсы көреді деген бар. Қазақстанда химиялық дәрімен уланған жер әбден тозған дейді мамандар. Ал нәсібін осы жерден тауып отырған кейбір кәсіпкерлердің біткелі тұрған шаруасының шешімі осы тыңайтқыш. Биогумус 3-4 айда дайын болады. Оны бидай, күнбағыс өсіретін ірі егін шаруашылығына құрғақтай жеткізу тиімсіз. Сондықтан биогумустың сұйық түрі шығарылады. 100 литр суға 1 литр биогумус құяды. Литрі 500-600 теңгенің шамасында. Бір маусымда гектарына 20-30 литр сұйық биогумус пайдалануға болады. Дихан әр маусымда егін алқабын органикалық тыңайтқышпен құнарландырса, бір жылда өлі жердің өзі қалпына келеді екен. Біздің Қазақстанда қазір қара топырақтың гумусының төмендігі қазір 10-12% болуы керек болса, бұл 5-6%-ке түсіп кеткен. Бұл жақсы жағдай емес, негізі бұның бәрі неден болып жатыр? Бұл кәдімгі химиялық өнімдерді пайдалану арқылы жерге. Қазір ешқандай жерге органикалық немесе дихандарда немесе ғалымдарымызда бұл үлкен жұмыстар жүріліп жатқан жоқ, яғни жеріміздің жағдайын жасау үшін тек қана
қазіргі мақсат ол жақсы өнім алу үшін химиялық селитрасы бар, амафосы бар, басқа да шетелден келіп миллион тонналап бізге келіп жатқан бұл химиялық тәрлер. Бұл жерімізді әбден тоздырып бітті. Бұл айтқанда біз өз өнімізді шетке шығарудың өзі проблема болды, өйткені дәріні көп салғандықтан көрші мемлекеттер уже біздің өнімізді алмай жатыр. Бұл біріншіден. Екіншіден диқандарға жылдан жылға химиялық дәрілердің қымбаттағанынан, тыңайыштардың қымбаттағанынан өнімнің біріншіден бағасының өсуі, сапасының төмендеуі, өнімнің жерден шықпауы, мысалы үшін осы кәсіппен айналыса бастағанда бізге уже жан жақтан хабарласады, әсіресе оңтүстіктен жаңағы жылыжаймен айналысатын кісілер. Оларда проблема не? Өнім шығу жоқ, жерде құнарлық жоқ, не істейміз, қалай істесек болады деген бәрінде осындай проблемалар. Яғни көбісі өз жаңағы жылыжайларын жабуға тура келіп жатыр да, себебі жер дәріліп шаршады. Жерге бермесең, жер саған бермейді. Пернебек Оразұлы мал бордақылау кәсібін ысырып қойып, шылаушын шаруашылығына көшкен. Малдың көңінен әлі де көптеген тыңайтқыш түрлерін шығаруды жоспарлап отыр. Қысқасы, кәсіпкер кішкентай құрттың көмегімен көп іс тындыруға болады дейді. Қазақстанда биогумус шығарудан өз брендін қалыптастырған кәсіпкердің 300-ге жуық шәкірті бар. 80 бас ірі қараға қорам болған, мына жақта 300 бас қойға қорам болған. Солардың бәрін мен қазір неге шылаушын бордақылаумен айналысып жатырмын десем болады да. Өйткені бұл кәсіп қазір малдың жем шөбі қымбаттап кетті, шындығын айтсақ оның жұмысшысы маған осы тиімдірек болды. Өте пайдасы да, бұның құрттың өзін сатсаңыз да, оның жаңағы өнімін сатсаңыз да ол бізге тиімді пайда болып тұр. Сондықтан мен осы кәсіпке қарай қадам тастағаным содан. Өйткені қазір қай жақта пайда дұрыстау болса соған өткен дұрыс қой. Бір жағынан әлі өзіме пайда, екінші жағынан халыққа, елге пайда. Жалпы жан жақты пайда табуға болатын кәсіп деп айтсам болады. 10 шаршы метр жерге 10 жәшік шылаушын салынады. Оның ішінде 30-35 мың шылаушын болады. Бір жәшігі 15 мың теңге. Жерінің өлшеміне қарай кәсіпкер шылаушынды бір-ақ рет сатып алса жеткілікті. Кейін малдың көңі мен жұмысшының айлығын тауып отырса, қолындағы шылаушының 100 есеге дейін көбейтуі мүмкіндігі бар. Ел алдында жүрген Берік Қалиев те шылаушын шаруашылығын қолға алған. Жігітке жете бермес жетпіс өнер деген ағамыз қолынан іс келсе еңбек те өнер дейді. Сонымен мынау тақырып маған бірден ұнады. Кеп осы Пернебек бауырымнан алдық. 2 квадрат дейміз, енді кішкентай өлшем ғой. Жаңағы шылаушынды, жауын құртын. Сөйтіп Таразға апарып, Тараздың қасында Бәйтерек деген ауыл бар, Амангелді деген. Сол жерде бастадым. Қасымда жаңа Талғат деген інім бар, екеміз саусақ бірікпей, ине ілікпейді деген сөз бар. Сөйтіп бастадық, нәтижесі көз қызығатындай нәрсе болды. 2 квадратымыз қазір 200 квадраттан асты, бірнеше айдың ішінде. Енді көктемге дейін ниет қып отырмыз, сол бір 1000 квадратқа жеткізсек, сөйтіп елге осыны ұсынсақ. Бірнеше кәсіптің басын ұстап жүрген Талғат Алиев те бұл іске үлкен қызығушылық танытып, оны әбден зерттеген екен. Бұл кәсіптің негізі болашағы бар кәсіп қой. Бұл ертең, Алла қаласа, бұл ұрпағымызға ертең өте маңызды ары қарай алып кетсе деген оймен біздер соны бастап кірістік осы іске. Мен бұл кәсіпті әбден зерттедім. Келешегі бар екеніне көзім жетті. Сол себепті мен осыны қолға алып, осыны ары қарай жалғастыруға бел буып дамытамын деген ойдамын. Тараз қаласында жылыжайы бар Темірхан Айтқұлов биыл көктемнен бастап биогумусты пайдаланып, ауыз толтырып айтарлықтай нәтиже көрген. Мен өзім биылғы алғашқы маусымда бір жылыжайды өсіріп шығарып көрдім. Нәтижесі өте тамаша. Әуелде алғашқы жылдары өсіріп жүргенде бір терілімде 3,5 сотық теплицадан 220 кило алып жүргенбіз. Биыл биогумусты қолдану барысында 350 килограмға дейін көтерілгені көрінді. Бұларды әлбетті өндіретін шылаушындар, калифорниялық қызыл шылаушындар. Ол жаңағы органикалық қалдықтар, мал қия, шөп шалам, солардан құралған субстратты қоректену арқылы өзінің қорегін биогумус қып шығарып береді. Ал мінекей ағайын, мына қолымда тұрған қияр, бұл енді ешқандай дәрісіз, химиясыз, нитратсыз
өсірілген экологиялық таза өнім дейміз ғой қазіргі термин айтқанда. Таза құнарлы топырақта өскен өнім, мұның енді иісін айтсаңыздаршы. Бақ шіркін. Ал енді мұның дәмі, баяғы бала кездегі дәм қайтадан таңылаңызға келіп татиды екен. Сондай бір әдемі. Ал бисмилла. Керемет. Таза биогумуста өсірілген таза өнім деп мінекей осыны айтады. Құрт өсіріп жерді тыңайту қазаққа әзірге таңсық кәсіп, бірақ ол бүгінгі таңда шығыны аз, табысы тез, қоршаған ортаға пайдасы зор шаруа болып тұр.